Бүгін көші-қон полиция күні 1993 жылдың сәуір айында Қазақстан Республикасында болған өзгерістерге байланысты уақыт талабына сәйкес төлқұжаттық визалық қызмет қайта құрылды. Соның негізінде көші-қон полициясы құрылды. Қызмет құрылымы міндеттері өзгерді. Қазақстанға келетін шетел азаматтары санының өсуіне байланысты олардың болу тәртібін реттеу қажеттілігі туындады. Президент жарлығы бойынша тарихи отаны Қазақстанға қоныс аударушыларға айрықша көңіл бөлінді. 1920 жылдың осы күні өзінің сұлулығымен және ерекшелігімен Қазақстанның шетелдің әр түкпірінен 10 мыңдаған адамдарды қызықтыратын Бурабай шипажайы ашылды. Қымызымен, шипалы батпағымен және минералды суымен танымал. Шипажайдың таза ауасы, дала шөптерінің және қылқанды орманның иісімен қаныққан. Сұлулығына, көлге, өсімдік және жануар әлемінің байлығына орай, Қазақстанның маржаны поэтикалық атауына ие болды. 1936 жылы осы күні филология ғылымдарының докторы, Қазақстан ғылымдары академиясының академигі және Қазақстан Республикасы әлеуметтік ғылым академиясының академигі Өмірзақ Айтбаев Айтбайұлы дүниеге келді. Айтбаевтың ғылыми зерттеулерінің негізгі бағыттары қазақ тілінің лексикологиясы мен терминологиясы мәселелеріне арналған. Ол 500-ге жуық мақаланың авторы. Құрмет, парасат ордендері және медальдармен марапатталған. 1722 жылдың осы күні болжамды оңтүстік құрлықты іздеуге теңізге шыққан адмирал Якоб Роггевенің экспедициясы кішкене оқшау таулы жерді ашты. Теңіз саяхатшылары Пасханың бірінші күні ашқандықтан жерді мерекенің атауымен қойды. Бүгінде Пасқаралы Чилидің аумағында, ал Муаи туристерді еліктіретін көрікті жерлердің бірі. Аралдың жергілікті атауы Рапануи, көркем әдебиеттерде Вайгу деп те кездеседі. Осы күні австриялық дирижер Герберт фон Караян дүниеге келді. Ол цифрлық аудиожазылым форматын компакт дискіге бекітуде маңызды рөл атқарды. Өзінің беделімен осы жаңа технологияның мойындалуына көмектесті. Компакт дискілердің алғашқы түп нұсқалары 60 минуттық дыбыстық уақытымен шектелді. 74 минуттық дыбысталудың бекітілген стандартты уақыты Бетховеннің 9-шы симфониясын сыйдыру үшін жасалынған деп жиі тұжырымдалады.